Өкінішке орай елде карантин талаптары әлі де сақталмай отыр. Түркістан облысының Төлеби ауданында полицейлер кезекті рейд кезінде көкпар ойынын тоқтатып, той-тойлауға келгендерді тарқатты. Қаратөбе ауылының тұрғыны баласының дүниеге келгенін тойлап, жұртты жинаған. Көкпарға 70-ке жуық адам қатысты. Карантин кезінде көкпар ұйымдастырған азамат енді заң талаптарына сай айыппұл төлейді. Айта кетейік, бұған дейін облыстың өзге аудан қалаларында да көкпар ойыны бірнеше мәрте тоқтатылды. Әйтсе де тұрғындар талапқа бағынар емес.